Жалғастырайық, былтыр қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған аудан аралық сотының өндірісінде 42 іс қаралған. Қылмыстық істердің көбісі кісі өлімі, есірткі мен зорлық-зомбылыққа қатысты болып отыр. Ал жыл басынан бері 19 адамға қатысты 7 қылмыстық іс өндіріске алынған. 2021 жылы ауыр санаттағы қылмыстық істер бойынша 78 адам сотталған, ал былтыр қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотында 62 адамға қатысты 42 іс өндірісте болған. Сот үкімімен 54 адам түрме жазасына кесілген, қалғандарына шартты жаза мен бас бостандығына шектеу жазасы тағайындалса, бір адам сот үкімімен ақталған. Қылмыстық істердің көбісі кісі өліміне, есірткі қылмысына, зорлық-зомбылыққа қатысты. Негізінен санаттарға бөлетін болсақ, 99 қылмыстық кодексінің 99-шы бабының 1-ші, 2-ші баптарына, тармақтарына сәйкес адам өлтіру санаты бойынша 19 іс қаралған. Екінші кезектегі есірткі заттарының айналымындағы есірткі заттарды қолдануға қатысты 11 іс қаралған. 297-ші бабына сәйкес. Сонан кейінгі зорлық, зомбылық, жыныстық қатынастарға байланысты, жасөспірімдерге қатысты істердің санаттары тиісінше 3-4-тен қаралды. Жоғарыда аталған қылмыстық істерде 54 адам жәбірленуші деп танылған, оның 14-і кәмелет жасқа толмаған балалар. Сол себепті өндірістегі істердің кейбірі жабық жағдайда өткен. Қозы көрпеш, Асыраулы Шыңғыс Махамов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.